Мен Күнболат Байболат отбасымен Америкаға келдім. Мынау артындағы Америка. Алматыдан 24 ақпанда Ташкентке ұштым. 26 ақпанда Ташкенттен Стамбул арқылы Колумбияның Богота қаласына ұшуымыз керек болған. Бірақ өкінішке орай бізді Стамбулдан ұшырмай алып қалды. Түрік әуе компаниясының қауіпсіздік қызметтері бізге өтірік айтты. Сіздер Богота еліне, Колумбия еліне ұша алмайсыздар. Бүгіннен бастап визасыз режим күшін жойды. Қазір жаңадан заң шықты, сіздер Колумбия еліне визасыз бара алмайсыздар деді. Енді біздің билетіміз күйіп кетті ғой, ақшасында олар бізге қайтарған жоқ. Содан кейін Стамбулдан Катарға, Катардан Сан-Паулу, Бразилияға ұшатын билетті сол күнге тағы да сатып алдым да, Катар арқылы Сан-Паулуға жеттік. 28 күні Сан-Паулу қаласынан Колумбияның Богота қаласына ұшып кеттім. Сол Боготада 2 күн болып, 3-ші наурызда Боготадан Сальвадор деген ел арқылы соңғы мемлекет Никарагуаға ұшуымыз керек болған. Сальвадорға барған кезде бізді ары қаратай ұшырмай алып қалып тағыды. Келесі күні мен оларға қағаз күйінде жауап беріңіздер дедім, себебі ауызша айтқан сөзге ешкім сенбейді. Олар қағаз күйінде бере алмайтынын айтып, бізді күшпенен шығарып салғысы келді. Ең соңында мен қағаз алмай кетпейтініме көз жеткеннен кейін маған бір жапырақ қағаз шығарып берді. Ол қағазда Никарагуа елі менің отбасыммен баруға тыйым салған екен. Енді осы Никарагуа еліне шектеу қойғанға байланысты бізді осы Сальвадордан менің қолыма кісен салып отырып, қайтадан күшпенен зорлықты түрде Боготаға 4 қауіпсіздік қызметкерлері жүрендік ұшаққа отырып, Боготаға дейін жеткізіп салды. Одан кейін біз 8 наурызға қарай Колумбияның Букараманга деген қаласына ұшып барып, сол қаладан Панама арқылы Никарагуа еліне баруға билеттер сатып алдық. Бірақ өкінішке орай ол кезде де біз ұшырған жоқ. Содан қайтадан қайтып келдік Богота қаласына. Енді басқа жолдар іздедік. Сосын таумен жүретін жол бар екен. Бірақ тау жолы сол Панама арқылы жүресіз, бірақ ол өте қауіпті екен. Және менде енді балаларым кішкентай, үлкен қызым 13 жаста, кейін 6-7 жаста 2 балам бар, ұл балалар. Оларға ол тауда жүру мүмкін емес еді. Кейін осы Колумбияның Сан-Андрес деген аралы бар екен, соны таптым. Сол аралға ұшып кеттім. Сол Сан-Андреске барған кезде қайықпенен жаңағы Никарагуа деген елдің тағы бір аралы бар екен. Сонда аралға бізді жеткізетін адамдар табылды. Барғаннан кейін 12 күн жатты, 12 күннен кейін бір қайық келді. Ешқандай бір қауіпсіздік шаралары жоқ екенін байқалды. Сол теңізбенен бір 40 минут шамасында жүрген кезде әлгі қайықтың моторы ұшып қалды. Одан кейін тағы да бір апта шамасында күттік. Екінші рет қайтадан қайық келді. Ол жолы бізден бөлек тағы да бір 4-5 адам болды. Тағы да сондай ескі қайық, бірде бір құтқару киімдері жоқ. Бірақ енді бізге мақсатымызға жету керек болды, тәуекел деп отырдық. Сөйтіп ертесі күні түскі сағат 11-ге қарай келесі аралға әзір жеттік. Манагуадан арғартай таксимен кеттік, Гондурас деген елге жеттік. Одан ары Гватемала деген елге жеттік. Одан арғартай Мексикаға жеттік. Канкун қаласына бардық. Ол жақтан ұшаққа билеттер сатып алып, Гуадалахара деген қалаға бардық. Одан ары біз Тихуанаға кету керек болғанбыз, бірақ осы Гуадалахара деген қалаға жеткенде бізді миграционный полиция ұстап алып, бір күнге қамап қойды. Содан бізді Табаско деген облысқа 14 сағат автобуспенен алып кетті. Ояққа келгеннен кейін тағы да жарты күн қамауда болды. Одан кейін қайда барсаңдар өздерің біліңдер деп бізді шығарып жіберді. Кейін Табаскодан Повеля деген қалаға автобуспен кетіп жатқан кезде жолда тексеру пункттары өте көп болды. Біз бір 5-6 постан өткеннен кейін 7-сінде бізді түсіріп алып қалды. Сосын бізді қайтадан автобус бекетіне алып қойды. Сосын біз қайта билет алып қайта жүрдік. Тағы бір 2 постан кейін тағы да ұстап қалды.
одан тағы бағанағы жерге алып келді. Ертесі күні біз Мексика Ситиға ұшып кеттік. Сол Мексика Ситида бір күн қонып, одан кейін Тихонаға жеттік ұшақпенен. Кейін осы Тихонадан ақш еліне қаратай шекарадан жаяу өтіп кеттік. Әрине енді 80 күн бойы жол жүріп, ең ақырғы нүктеге жеткен кезде қуанышымызда шек жоқ болды. Мен көзіме қатты ыстық жас алдым, себебі мына жол бізге өте ауыр болды. Келген уақытта біздің отбасымыздың өмірін жалмап кету мүмкін еді. Ақш тарапының шекара қызметкерлері күтіп алғаннан кейін құжаттарымызды фотоға түсіріп, орталыққа жолдап жатты. Одан кейін бізді шағын автобуспенен уақытша тұру мекемесіне алып келді. Сол жерде бір күн болдық. Келесі күні қолымызға сол шекарадан өткен туралы құжаттарды дайындап, қалаға жеткізіп салды. Қазір біз нақтылы тұрақтаған жоқпыз. Шекарадан өткеннен кейін біз Лос-Анджелес қаласында келдік. Одан кейін Вашингтон штатына барып, бір күн тұрдық, Сиэтл деген қалада. Одан кейін Американың астанасы Вашингтонға келдім. Бас консулдың алдына келіп, Қытай үкіметінен өз туған туысқандарымызды дереу босатуын қатаң түрде талап етеміз. Бір жарым жылдан кейін інімді 10 жылға соттау жібердіген хабарды естідім. Бұл сол 2019 жылдың аяғы болатын. Сол кезде мен інімді іздеуге көштім.